басында ол курсқа келген кезде, ойбай, мен оқымайтын бала шығар, мынаны қалай оқытсам екен деп, сондай менде негіз қалыптасып қалды. Онлайнның бір артықшылығы дейміз, өте удобно, кез келген уақытта деген нәрсе бар. Бірақ бұл жерде үлкен бір минус бар негізі. Онлайнда ше, ол қандай? Барлық күшті, ыңғайлы, білім қолжетімді, плюс дисциплина болу керек. Екеуі қосылса болды, уже комбо, кәдімгі нәтиже шығады. Оның бір нәтижесінің бірі мектептегі сабақпен біз мына ұбытыны қалай бірге алып жүруге болады. Жаман ой кірема, шығарып тастауға тырыстым. Басым шарқап па, кәдімгідей. Мен өзім лично депрессия, стресске түспеймін. Ойбай, одай а. Мама айтқанша маған, қандай жағдай болмаса сені қолдаймын деген еді. Мама шын жүректен жақсы көремін деген. Ай, қарама, сізге артып кетіп көрейін. 1, 2, 3. Давай, жұмыс. Все, кеттік? Барлықтарыңызға сәлем, құрметті достар. Эфирде 100 Talks-тың жаңа маусымы, 140 білім беру орталығы және мен Айберген Бади. Бүгінгі подкастымызда сіздерге ұбытыға дайындықты қалай бастау керек, онлайн оқыған дұрыс па, офлайн оқыған дұрыс па, 130 балдың құпиясы қандай, жалпы ұлттық бірыңғай тест тапсырушылар неге депрессияға, апатияға жақын. Бүгін осы туралы жалпы толығымен әңгіме қозғап, сіздерге жаңа жолды көрсетеміз деген ойдамын және бүгінгі подкастты соңына дейін қараңыздар, үлкен тосын сый сіздерді күтуде. Сонымен, құрметті қонақтар, қош келдіңіздер. Көргеніме өте қатты қуаныштымын. Қазір енді подкастымызды бастамас бұрын сенімен бірінші танысып алсақ, бірінші бастайық, өзіңіз таныстырып өтсеңіз. Барлықтарыңызға сәлем, қайырлы кеш, құрметті достар. Жалпы аты жөнім Әдуа Тияқбай. 140-тың 2022 жылғы түлегі және қазіргі таңдағы Сүлейман Демирел атындағы университеттің бірінші курс студент болып табыламын. Барлықтарыңызға сәлем, сіздермен бірге Гера Апай, 140 білім беру орталығының география пәнінің мұғалімімін. Баршаңызға сәлем, есімім Нұрдәулет Нұрдин, 140 білім беру орталығының математика пәні мұғалімі. Біздің бөлімнің әні-әні де. Жақсы, осы тұста құрметті қонақтар келгендеріңізге тағы үлкен алғысымды айтамын. Осы бүгінгі подкастымыз жалпы оқушыларға арналады, олардың проблемасын шешу, оларға үлкен бір осындай көмектесу. Енді бірінші сұраққа көшейік, ең бірінші, өздеріңіз жалпы дайындықты қашан бастаған дұрыс деп ойлайсыздар? Біреуі қыркүйекте бастайды, біреуі қаңтарда бастайды, жалпы айырмашылығы қалай, осы тұста айтып кетсеңіздер өз ойларыңызды. Давайте бұл жерде мен бастап кетейін, ендеше. Жалпы мен 2017 жылы ұлттық бірыңғай тестті тапсырған болатынмын, алғаш 140 форматында, яғни 125 болды, бірақ сол кезде жаңадан 140 форматы енгізілді бізде. И сол кезде мен дайындығымды негізі октябрьде, яғни қазан айында бастаған едім негізі. И мен өзімнің алдыма бір цель қойдым да, осындай бір балды аламын мен деген сияқты, яғни 130 бір плюс алам деген, именно 130 бір плюс алам дегенмін. Бірақ мен дайындықта қазанда бастадым. Оған дейін бастамадым. Мысалы, қыркүйекте жүрдім, әлі көрейін деп, қалай болады екен, әлі басталмасын, оқу жылы басталмады деген сияқты болып. Солай жүрдім, күттім, одан кейін барып мен қазанда бастаған едіммін. Солай мен 2017 жылы бірыңғай тестіден 122 балл алдым. Ал негізі ұсынысым менің негізі ертерек бастау керек. Сол кезде сен ертерек қамдана бастасаң, негізі сол уже ұбытының уақытында сенде бір қалай айтсақ болады, стресс болса да өте бір аз болады, или вообще болмауы мүмкін. Өйткені ерте бастадың. Иә, потому что ерте бастадың, сен өз-өзің уверенсің уже. Қорыққан нәрсеңе сен ертеден бастап дайындалатын болсаң, ол қорқыныш болатын кезде сейіледі да. Яғни сен уже уверенный сезесің өзіңді. Сол үшін ерте бастау керек негізі. А мен өзім ол кезде бір қазанда бастадым. Гера? Жалпы дайындықты ерте бастаған жөн деп ойлаймын, себебі сіз бір емес, бес пәннен сабақ тапсырасыз, оның барлығын меңгеру өте кішкене аз уақытта ол қиын болады. Егер сіз ерте бастасаңыз, сіз уақыт жағынан кішкене ұтасыз да, сізде қайталауға уақыт болады. Сол себепті мен ерте бастаған жөн деп ойлаймын. Сонымен 10-шы класта дайындалған дұрыс па, 11-ші сыныпта дайындалған дұрыс па? Жалпы бұл негізі, былайша айтқанда, спорный вопрос, себебі мектепті да көру керек, дайындалып та үлгеру керек. Просто 10 сыныпта біз дайындықты бастайтын болсақ, 10 сынып мектепте ол самый қызған кез, да, жас ұланда ұйым басшысы боласыздар, мектепте әртүрлі шараларды барлығын 10 сыныптар ұйымдастырады. Сол жағынан кішкене 10 сыныпта дайындықты бастау, 10 сыныптың аяғына қарай бастасақ, сол дұрыс деп ойлаймын, 11-дің басына қарай бастаса, ол кеш болмайды. Ең бастысы сіздің өзіңіздің таңдап отырған пәніңізде нақтылық болса, и сіз сол пәннен базаңыз бар болса, сіздің осы жерде қазір күшті сұрақ қоямын. Сіздің ойларыңызды біліп алайын. Осы жерде ма? Иә, осы жайлы күшті сұрақ келіп тұр енді. Давай, сияқты жауап берсін, одан кейін жауап берейін. Негізі бұл жерде ең басын атап өттіңіз ғой, қазанда бастаған дұрыс па, немесе қаңтарда ма? Негізі логикалық түрде алатын болсақ, қаңтарда бастағаннан кейін және қазанда бастағаннан кейін айды санайтын болсақ, негізі по факту айтатын болсақ, қазанда бастағаннан кейін уақыт өте көп та. Бұл бірінші, яғни психологиялық түрде, моральдық түрде оқушыға сенімділік береді. Неге? Өйткені сенде көп уақыт болады және дайындығыңды жүйелеуге де мүмкіндік көп болады. Яғни бұл біріншіден. Яғни одан кейінгі сұрақ,
жалпы дайындықты 10-шы класта немесе 11-шы класта бастаған дұрыс па деген. Негізі бұл жерде баса зер салатын нәрсе менің ойымша ол оқушының өзінің потенциалына қарау керек есептен. Неге? Өйткені әр оқушының деңгейі әртүрлі. Мысалы біреуде белгілі бір пәнде база болуы мүмкін, белгілі бір оқушыда белгілі бір пәндері мүмкін төмендеу болуы мүмкін. Яғни әр оқушы өзінің қабілеттеріне қарай өзіне анализ жасау білу керек және қай уақытта бастау керегін өз шешу қажет есептеймін. Жақсы. Так енді өзім 11 сыныпта қазан айында бастаған ғой дайындықты, қалай болады екен ерте бастыңдар дегенде. Негізі айтарым, өзім шынымен де қазан айында бастадым негізі. Иә. Бірақ та бұл жердегі бір маңызды нәрселердің бірі бұл база болу. Негізі ұлттық бірыңғай тестілеу сұрақтары ол мектеп бағдарламасынан алады. Кәдімгі 11 сыныпқа дейінгі мектеп бағдарламасынан, одан артық дүниеден алмайды негізі. Иә, потому что осы салада уже қаншама жыл жүрмін да. И айтарым, менде сол уақытқа дейін негізі база болды. Мен сабақтарды жақсы оқыдым, то есть математика, физиканы жақсы түсіндім. Потому что менің таңдауым пәнім физмат болды да. Ал бірақ тағы да айтарым, егер де сізде возможность болып тұрса, и сіз өзіңіз түсініп тұрсаңыз, что ерте бастау керек екен, онда бастап кету керек та сол жерде. Потому что ОБТ-ға дайындық ол не только жаңағыдай білім алу, не только бір тестті жаттау, немесе есепті шығара алу қабілеті, ол сенің психологиялық тұрғыда да, яғни сен мынандай бір барьерлер болуы мүмкін да, кейбіреу білім дайындығың иә готовныйсың ба? Иә, біреулер білім жағынан өте мықты болуы мүмкін, бірақ именно пробныйға кірген кезде именно сол нашар алып шығатындар менің достарым болатын да сондай ше. Сол үшін қазірден бастап ертеден бастап дайындала беру керек, чтобы психологиялық тұрғыда да дайындалу үшін ана тесттердің түрін көріп үйреніп пробный тапсырып сондай яғни бір қабілеттерді как бы өзіне бір игеру үшін дейікші. Сол үшін ерте бастай берген дұрыс болады негізі. Как можно ерте бастаған вообще супер болады негізі. Бірақ ерте бастаған балаларда жалығып кету деген дүние болады. Мені мысалға 10-шы класта қаңтарда жазғызған ше мамам папам екеуі. Бірақ менде екі апам тоже солай дайындалған. Бірақ прикол в том, что олар енді тапсырғаннан кейін кітаптың бетін ашпайтын күйге жетіп қалды да. Өйткені до такой степени довели оған бір жарым жыл бойы үшеу есеп физмат мәсаған деген сияқты сосын мәсаған болды соңында иә шынында. Осы тұста то есть оқушы ерте бастаса ерте жалығып кетеді деген ой болмай ма? Давайте оған мұғалім ретінде жауап берейін. Иә, мұғалім ретінде жауап берейінші. Именно маған осы тема өте бір қызық ше. Менің айтарым, сіз өзіңізге бір приоритет қойып алыңыз. Именно қай пәндерден сіз мысалы кішкене ақсап тұрсыз, или қай пәндерге уақыт ұзақ кету мүмкін. Мысалы, сіз математиканы, допустим, сізде база кішкене нашарлау болуы мүмкін. Мысалы, сен 10 сыныпсың, қаңтар жаңа айтқан, и сен тек қана математикадан ғана курс ал әзірге, басқаларына әзірге тиіспей ақ қой. Тек сен математиканы жақсылап атқарып ал. И қалай бұл жерде сабақ оқисың сен? Мен айтайын. Бұл жерде эффективность, ең бастысы ол эффективность, яғни аз-аздан үздіксіз. Мысалы, мен айтамын да оқушыларыма, сендер 2 сағат мысалы сабақ оқыдыңдар, 2 сағат оқығандарына нәтиже шығады деп ойламаңдар деймін. Қай жағдайда? Егер сен сол 2 сағат бойы музыка тыңдап, біреумен әңгімелесіп, 5 минут есеп шығарасың да, 10 минут әңгіме жіберетін болсаң, ол вообще эффективно емес. Сен одан да сол пәнге 20-ақ минут бөл, бірақ бүкіл фокусыңды сол пәнге қой деймін да. Сол видео уроққа қой, сол тестке қой, сол есепке қой. Бүкіл назарыңды. Мысалы, метод помидоро деген нәрсе бар, иә, бізде. Мысалы, 20 минут сайын интервал, 20-25 минут сайын. Солай 4 үйінен кейін уже бір 15 минутта демаласың. Дәл солай айтамын да, менде 10-шы класта мысалы қаңтарда болсаң, сен сөйтуге болады мысалы. Егер басқа да оқушылар айтарым, сен тек қана математика назар аудар, и күніне 1-2 сағат жетеді. Или мақұл, от силы 2 сағат дейікші. Видео сабағында конспектін жаз, есебіңді шығар, бірақ чисто фокус соған ғана қой, болды. Сен уже бір нәрсені игеріп жатсың, бірақ аз-аздан, зато үздіксіз. Сөйтіп жыл соңында сенде уже біраз база болады. И келесі жылы 11-шы класта бастаған кезде сен ешқандай да бір қиындық болмайды да. И былай айтқан кезде по кайфу оқисың сен. Қатты бір қиналмайсың, по кайфу оқисың, еще бір нәрсені түсініп атсың, сенде прогресс бар екенін білесің, сен қуанасың, сен бақыттысың. Ол формула осылай негізі. Менің айтарым, оқушыларға ұсынарым осылай. Көп пәнді алмай қой, 1-2 пән жетеді. Солай базыңды қалыптастыру. ОБТ-да жалығып кетпеу үшін тек белгілі бір пәндерді таңдап, соны дайындалу керек. Там көп пән керек емес. Поняли, да, о чем? Әнен ағай, да. Енді қараңыздар, мына жерде сұрақ, Гера, жаңа сіз айттыңыз, главный ниетке байланысты деп, иә? То есть ниет қоя білу керек деген сияқты. Менің де ойымша осылай, жаңағы қаншалықты ұзақ болса да дайындық, бізде қандай да бір точный, нормальный, күшті цель болатын болса, соған жету керек болатын болса, біз жетеміз. Осы тұста, Гера, ниет бойынша, мамандық таңдау бойынша, пәндерді таңдау бойынша және соған қалай ниет дұрыс қою керек осы тұста айтып кетіңізші. Қараңыздар, ниет дегенде сіз өзіңіздің таңдайтын мамандығыңыз жайлы ақпарат білу керексіз. Бізде көбінесе балалар геоматты таңдайды да, мысалы мен
жаңағы беретін пәнім бойынша геоматты таңдайды да, бірақ мамандықтарын білмейді. Апай учет и аудит дегеніміз не, финансист ол не істейді деген сияқты. Олар просто пәндер таңдай салады да, қай пәндер оларға жеңіл болады соны таңдай қояды. А на самом деле сіздер өздеріңіз қалау керексіздер сол пәнді. Егер жаңағы сіздердің пәнге деген ниеттеріңіз, махаббаттарыңыз дұрыс болатын болса, ағай айтқандай жаңағы интервалмен оқитын болсаңыздар, сіздер ақыр соңына дейін бара аласыздар. Ағаймен толықтай келсем, осы тұста жаңа айттыңыз ғой, маман жаңағы пәнге махаббат болу керек деп. Бірақ енді қараңыз, окей, пән таңдадық, но адам ертең керек емес бір мамандыққа түсіп гранттан айырылып қалмай ма? Жоқ, бұл жерде гранттан айырылып қалу немесе грантқа түспей қаламын деген қорқыныш емес. Сіз мысалы грантты 4 жыл оқимын дедіңіз, бірақ өзіңіз істемейтін мамандықта. Ары қарай сіз не істейсіз? Сіздің өміріңіз тек сол 4 жылға ғана байланысты емес қой. Сіз мысалы экономистқа түстіңіз грантқа, бірақ сіз на самом деле географияның мұғалімі, либо там вообще математиканың мұғалімі болғыңыз келеді да, бірақ сізде грант бар и сіз просто вынужден боласыз сол мамандықты оқуға, бірақ сіз ешқандай мамандыққа деген махаббат болмайды. Сіз 4 жыл қиналдыңыз, әрі кетсе 5 жыл 6 жыл қиналасыз, бірақ сіз гера ол 4 жыл қалай қиналу керек екенін білесің. Мен мысалы жүрім физика математиканы таңдадым ше, папа маманың айтуы бойынша жаңағы электроэнергетика, мен тіпті қақта ай жақтағы бір профессияны таңдап алғанмын просто из-за того что физика математикада грант көп. Жүрім енді қазір қиналып атыске, мен летаға қалып қойдым мысалға. Мысалы енді қараңыз, айтылмау керек ақпарат болған ау. Бірақ сіз оны тастайсыз ғой, сіз дипломды аласыз, мамапаңызды көрсетесіз, одан кейін өзіңіздің басқа сала бойынша жұмыс жасағыңыз келеді. Жаным Гера, бір жылдың ішінде біз мама папамен қанша рет ұрысып қиналғанымызды білесің ба? За это ниет жағынан сұрайтын болсақ, 131 алған оқушымыздан сұрайық. Жалпы негізі бұл жерде адам ең бастысы өзі не қажет екенін білу ғой. Негізі түптеп келгенде сол, өйткені адам өзіне не керек екенін білгенде ғана ол өзінің мақсатын айқын көреді және сол арқылы оның жетістікке жетуі де жеңілірек болады деп айта аламын. Мысалға мен өзім мамандығымды таңдау пәндерінен бұрын мамандығым бірінші таңдадым. Ең бірінші 8-ші сыныпта мамандығымды таңдадым, одан кейін барып 9-ші сыныпта сол мамандығыма сай универді, кейін сол универіме сай таңдау пәндеріме дайындық уақытын бөле бастадым. Қандай мамандық болды? Мен қазіргі таңда ЗУ-да финанс мамандығын оқимын. Финанс, ақша. Бізде Айберген сіздің негізі ала тұрайын менің мамандығыңыз кішкене. Сұрақ қой жерсің айтшы, адамға не керек екенін қалай өзің білдің? Мысалы сен не керек екенін білдің ғой өзің, иә, бірақ қалай білдің, қалай таңдадың білмеймін. Бұл жерде мен 8-ші сыныпта ең басында тарихқа қызығушылығым көп болды. Алғашында ойладым тарихтан мұғалім болсам екен немесе прокурор болсам екен, өйткені бұның барлығы тарих қатысы бар ғой. Бірақ одан кейін мен өзім байқадым бизнеске қызығушылығым бар екенін, яғни осы салада жүргім келетінін байқадым. Яғни өзім бойымдағы бірінші қабілеттеріме қарадым, қай қабілеттер яғни менде көбірек дамыған, немесе қай көбірек дамымаса да қай қабілеттерім ұнатамын, осыған көбірек мән бердім. Яғни ең соңғы түптеп келгенде менде басқару немесе менеджмент басқару немесе маркетинг там қиял немесе сол жарнамадан гөрі көбінесе есептеу, ақшамен жұмыс жасау, осы аудит және финанс салалары өте қызық болды. Сол себепті де осы салаға мен бірден назар аудардым. Одан кейінгі 3 жылымды тек осы тек мамандықта ғана ойлаумен өткердім. Сонымен құрметті қонақтар, қалай ойлайсыздар, жоғары алатын осы тұста қанша алдың? 131. 131 балл алдым. Дұрыс айтасыз. Осы тұста неше балл алдың сен? Қайсысын? Ентадан ол. Үшеуінен 131. Үшеуінен де 131. Сенен сұрайын сол жерде, жалпы жоғары балл алатын адамдардың бойында қандай қасиеттер болады? Біріншіден өзің не қажет екенін білу. Өйткені сен өзіңе жаңа атап өттім ғой, бірінші не керек екенін білсең ғана мақсатың айқын болады. Одан кейін сол мақсатың айқын болғаннан кейін сенде уже мақсатың бар, одан кейін жоспар құрып бастайсың, яғни дисциплина, тәртіп. Осы дисциплина тәртібі арқылы сен нәтиже жетесің. Енді тағы не айта кетерім, мәселен фокус қоя білу. Жалпы мен ентіға дайындық барысында ол көптеген қасиеттер болмады, тек кейін дайындық барысында ғана осы қасиеттер бойыма сіңді да. Жаңағы фокус қоя білу, одан кейін ағайын айтқан кайдзен тәсілі, яғни аздан үздіксіз деген нәрсені маған ағай кезінде қателеспесем қарашайын деп айтқан болатын. Бір сторисін атып берген, сол кезде осы әдісті қолдан деді. Сол әдісті қолданғаннан кейін мен мысалы кітап оқуды бастап кеткенмін, ентімен қатар кітап оқуды қатар алып жүрдім. Одан кейін мысалы қыркүйек айында Гера апай маған жоспар құруды үйретті да. Қала, яғни тревел ететін болды, сол себепті жоспар күнде құрып жүрдім. Барлықтарыңыз личностный росттан тренер екенсіздер ғой, күшті. Сол курсқа жазылыңыздар деп не істеймін, приходить керек па? Сол жалпы Гера апай кейін жоспар құра үйретті, одан кейін нұрлыдағы кайдзен тәсілі бар, одан кейін өзі фокус қоя білдім, одан кейін жақсы орта таба білу. Яғни адам өзі не қажет екенін білсе сол орта өзі ақ ығыса алады ше. Яғни мен өзім жаныма жақсы оқитындарды тоже тарта білдім. Соның арқасында үнемі өзім шаршап кеткен кезінде олардың оқуын көріп, енді тұра алмайсың да оқымай, үнемі оқи бересің. Сол ең соңында нәтижеде әрекетінен берекет алладан дейді ғой, сол нәтижеде ең соңында өзі келді ғой.
Осы тұста, жаңа сен айттың ғой, өзімнің қалаған затымды істедім деп. Бірақ менің случайымда мен физика-математиканы таңдадым да, өзімнің қалаған затымды таңдай алмадым. Менде уверенностьім де болмады да. Осы тұста қалай сенімділікті өзіңе қалай жинадың? Негізі менде база дегенде математика бұрын мықты болды, географияда өзім қызығушым көп болды. Қорқпадың ба? Грант түспей ауды? Басында үлкен қорқыныш болды, 9-10 сыныптарда, бірақ бұл қорқынышты қалай жеңе аламын дейтін сұрақ болды да. Ответ біреу болды, ерте бастау. Өйткені 10 сыныпта дайындықты бастаған келді, пытался, бірақ түрлі жолдармен не получился да. Сосын дайындықты бірден тамыз айында бастауға шештім. Және осы арқылы 2021 жылы тамызда бірден 4 пәнге жазылдым жазырықтан. Алғашында шыны керек қиын болды, бірінші айда рейтингтердің түбінде красныйда жүрдім, Герапа біледі. Түбінде сол нашар оқушылармен қатар, кейін өзім нақты мақсатым білдім. Және осыған түсуім керек деп нақты мақсат қойғаннан кейін осы жетуім керек дедім да, до конца бардым. Бұл жерде менің ойымша табандылық керек сияқты. Адамның бойында табандылық болатын болса, ол өзінің алға қойған мақсатына ешқандай кедергілерге қарамай жете алады. Жаңағы біз айтқандай, өзінің мақсатына дейін, мамандығына дейін, арманына дейін бұл жерде махаббат болу керек. Егер сіз оны шын ниетпен қаласаңыз, ол сіз міндетті түрде жетесіз, ешқандай кедергіге де, ештеңеге де қарамайсыз. Енді дайындық барысында әрине ол болады, шаршау болады, жылау болады, бәрін қоямын, бітті деген ол бәрінде болады адам болған соң. Осындай моментте менің ойымша, сенің жаныңда сені қолдай алатын адамдар болса, то любой қиындықты жеңуге болады деп ойлаймын. Табандылық деген сіз үшін не? Табандылық деген өзіңнің ерік-жігерің, алға қойған мақсатыңа жете алу. Осы жолда тек қана табандылық емес, табандылықтың ішіне сіз дисциплинаны қоса білу керексіз, жоспарды құра алу керексіз, қалай нені қалай жете аласыз. Мысалы, географиядан мысалы 45 балды алу, ол енді қиын, ол реально қиын нәрсе. Бізде биыл рекорд тек 44 қана балл болды. Оны сіз алу үшін сіз былай жоспар құру керексіз. 2 айдың ішінде мен 25 балға жетемін, 3 айдың ішінде мен 30-ға жетемін, қаңтар роботы 35 плюс деп осылай нақты-нақты жоспарлар қою керек. Сразу келіп, ойбай, мен 45-ін алам, 140-ты барып алам деген нәрсе ол кішкене қателік болады. Постепенно болу керек, иә, барлығы. Ағай айтқандай, аз-аздан үздіксіз, вот солай ғана сіз нағыз нәтижеге жетесіз. Үлкен жетістіктің кілті. Түсіндік. Қазақша менің де қосылып кетеді мен. Жақсы. Тұяқпай. Жаңа сен айттың ғой, басында менде жаңағы статистикаларым төмен болды, алған балдарым өте төмен болды деп. Осы тұста бастапқы Тұяқпай мен соңғы курсты аяқтаған кезде 130 плюс алған кезде Тұяқпайдың арасында бір айырмашылықтарды айтшы маған. Жер мен көкте десем болады. Неге өйткені курсқа келмей тұрып, мен көбінесе уақытымды қайда жұмсарым білмей тұрдым, көбінесе телефон қарап сұратамын да, уақытымды өзім жоспарлай алмайтын болдым, не шыны керек. Кейін мұнда келдім, мұнда барлық жоспармен, тіпті бізге айлық жоспар жіберіп қояды ғой. Және әр күніңді сен уже сен тапсырма көбейген сайын сен өзіңе деген жауапкершілігің арта түседі да. Сол арқылы өзімен көбірек жауапкершілік алдым және уақытым сезінесің, уақыт деген тапшы екенін сезінесің. Одан кейін біріншіден жоспар құрды, одан кейінгі жаңа достар таптым. Мысалы қазіргі сол кезде жұзырықпен бірге бір жыл бойы айналатын достармен, мысалы мен қазір СУ-да бірге әлі оқып келатын және қазір уже группаласпын десем болады. Және бір жыл бұрын мысалы менде көптеген навыктар болмаса, осы ентінің арқасында мен мысалы қазір универдің өзіне жоспар құрамын, көбінесе өзім кітаптар оқимын. Яғни дисциплинам жүргізіпсем, яғни ентінің арқасында көптеген навыктар сіңіре алдым да бойыма. Саған жасап берген цемент сенде қалды, иә, то есть бастапқы. Гера, сіздер Тұяқпайға сабақ беріпсіздер. Осы тұста Тұяқпайдың бастапқысы мен соңғы точкалары қандай болды? Айтыңыз, Гера ханым. Өзім точкасын айтып берейін. Тұяқпайда өте үлкен прогресс болды, бірақ басында ол курсқа келген кезде бізде андай үш факт деген болады. Сонда мен Тұяқпайдың фактына қарап кішке күлдім. Ойбай, мына оқымайтын бала шығар, мынаны қалай оқытсам екен деп. Сондай менде негіз қалыптасып қалды да басында ой. Одан кейін Тұяқпай басында басқа кураторда болды. Одан кейін оны өзім тобына алған кезде бірден көзіме түстім. Сабақ тапсыруында жақсы тапсырды, бірақ өзінің қалаған балын ала алмады да, қайтадан тапсырайыншы деген сияқтандай өзінің ынта жігері болдым. Сразу сол кезде түсіндім, мынау өзінің айтқанына, яғни өзінің алға қойғанына соңына дейін жететін бала деп. Одан кейін өте общительный болдым, соның арқасында, өзінің ерік жігерінің арқасында соңына дейін барып 131 балды алдым. Жаным Тұяқпай керемет екенсің, түсіндік. Осы тұста енді өзіңнен сұрайын, қандай қателіктер кетті енді? Түсіндім, сен күштісің, мә, прям на высшем уровне. Но қандай қателіктер кетті? Бұл жерде негізі не ғой? Сен адам қаншалық идеальный болған тырысқанмен идеальный бола алмайды да. Менде де арасында қателіктер кетеді. Уақыт дұрыс жоспарламай қалу, немесе ұйықтап қалу деген сондай түрлі қателіктер болады. Кейін мысалға жалпы қалай айтсам болады. Белгілі бір дағдыларды мен соңына дейін сіңіріп үлгермедім да.
ерте тұру деген, мысалы мен өткен сабағым түстен кейін бол, сатуэс мен күнде 11-де тұратын болын. Бірақ негізгі адам айтады ғой, ерте тұрған еркектің бір сауаттықты дейді, ерте тұрған пайдасы өте көп. Мысалы осы қасиеттер бойыма сіңіре алмадым, және тағы бір кей қателіктерді атап өтетін болсам, айтсам болады ма? Тұяқбайдың бір жақсы жері, біз жоспарды мен қадағалап отыратын, олардан жіберіп, барлығын тексеріп, өзіме дәптерге жазып отыратын, тұяқбай андай болатын, қайда отчетін жібер десем, апай түтіріңізші, мен мыналардың бәрін бітірген жоқпын, қазір осын бітірейін, сосын төрттерге, таңғы төрттерге қарай мен сізге жіберемін, и жаңа жоспарды таңғы төрттерге қарай жіберетін дейді. Сол кезде мен ойлайтын, мына бала қашан ұйықтайды, неге әлі отыр деп, сол кезде вот дайындалып, солай отыратын бүкіл жоспардың бәрін істеп. Бізде ұлттық бірыңғай тестілеуге осы карантин уақытынан бастап жалпы онлайн дайындалу деген жүйе кірді бізге. Осы тұста математикадан, математика оңай түсіне салатын сабақ емес негізі. Қалай саған түсінік онлайн түрде, қалай курс арқылы түсіну возможно болды? Получаться етілді сенде? Бұл жерден негізі бастапқы тақырыптар, база тақырыптар ғой, өзің рөлдіға үйрететін ол 6-шы сыныптың 7-шы сынып тақырыптары басында оңай болып көрінді, бірақ постепенно жайлап қиындай бастады. Бұл жерде мен түсіне бастадым, что-то қиын кетіп жатыр. Бұл жерде не істедім мен? Біріншіден кураторынан қай есеп түсінбей қалдым, күнде сұрай беремін. Ана сал тіпті бір кездер болған, үй жұмыс 30 есеп болса, 9 есебін ағайдан сұраған ғой мен бір күні есімде. Ұялмай қызармай кәдімгі еще бәрін бірге емес, біреуін шығарамын, сосын ағай жібереді ответін, сосын тағы екінші шығарамын, шықпай тағы жіберемін. Солай короче сұрай беретін болдым, сұрай беретін болдым. Содан кейін тағы шықпай қалса, көбінесе оқушылармен тоже байланыста болып отырсын. Яғни өзімнің томда оқушылармен көбінесе үнемі есептер сұрап, давай кеттік бірге шығарайық, давай осы есеп қалай қарайсың, түнгі үшке дейін бетте есеп шығарып, түрлі қызықтар болған. Осы арқылы мысалы бізде маттан көбінесе 44-45 алған балдар бар, солардың барлығын кезінде бізге бірге дайындалдық та, солардың өзінің опыттары, олардың шығару тәсілдері, солардың бәрі көзқарастарын өзіңе сіңіру арқылы өзің матты көтеріп алуға болады деп ойлаймын, өйткені ол өз басынан өткен. Онлайнның артықшылықтары қандай болды? Онлайн артықшылықтарым, біріншіден уақытыңды үнемдейсің да, офлайнға барғаннан гөрі. Келесің, тек PDF-тан тапсырмаң тұрады, ашасың, орындайсың, және митқа кіресің, достарыңмен ақылдасу арқылы, яғни сен кездесіп әңгіме айтқаннан гөрі ол жерде четко уақытың бар, және четко жасайсың, және саған ешкім алаңдамайды да, үйде отырасың, мама айтып қоясың алдын ала, мама мені мазаламаңыз, мен осындай уақытқа дейін есеп шығарамын деп, және сол арқылы бүкіл бұл жаңа ағай айтып өтті ғой, фокус қоя білу. Математикада ең маңыздысы фокус қоя білу. Негізі кезінде данияр жетпей ағаның бір сөз айтқанда, білімге адам өзінің 100% арнаса ғана ол өзінің 1% береді дейді да. Бұл неге? Өйткені адам бар мақсатын, ой, бар фокусын, бар назар салса ғана ол түсінеді. Сол секілді математикада ең қиын пән негізі, өйткені белгілі форманы түсіну үшін, есептің мәнін түсіну үшін оған бар ойын салуың керек та, сонда ғана түсіне аласың. Ал сондай сәттерде негізі достарың, ағайларың, кураторың үлкен көмек болады. Осы тұста бір айта кететін жайт, бізде онлайн болсын, офлайн болсын, бұл жерде басты рөлді мұғалім ойнайды. Егер мұғалім түсіндіре алса, ол офлайн да бере алады, онлайн да бере алады. Онлайнның артықшылығы ол қолжетімді. Мысалы, сіз жолда кетіп бара жатып, мысалы, формулаларды қарап өте аласыз, видео сабақтарды қайталауын көре саласыз, онлайнның артықшылығы офлайнға қарағанда осыда. Сонымен қатар бізде биыл математика өте қатты прям жоғары балдарды иеленді. 45 44, 43, 40-тың үстінде болды. Сол кезде мен таңғалғам, қалай онлайн түрде ағай математиканы осылай үйретеді, қалай олар онлайн математиканы осылай алады деп. Бұл жерде мұғалімнің біліктілігіне байланысты деп ойлаймын. Давайте мен осы жерде бір нәрсе айтайын. Шелек қалды ма? Соны айтамын ғой. Рахмет көп көп деп. Шындық па? Кәсіпкерлеріңізге деші. Жақсы, былай ғой айтқым келген негізі, онлайнның бір артықшылығы дейміз, иә, өте удобно, кез келген уақытта деген нәрсе бар. Бірақ бұл жерде үлкен бір минус бар негізі онлайнда ше, ол қандай? Ол жоқ, сеть емес, одан да бұрын, егер дисциплина болмаса вообще онлайнда қаншама білім беріп жатырсың, қаншама мыңның курсын алып жатсың, сонда да сен оқымай кетесің. Неге? Потому что мен курс алудан енді шүкір мастер болып жатырмын, жужай апайдан кейін жәймендеп деп ше. Мен мысалы 270 мыңға курс алдым. Мысалы Марлан Сейсенбаевтың Kaizen Power Management 2.0 деген. 555 доллар ма? Білмеймін, 555 доллар ма, әйтеуір 270 мың теңге болды. Бізде одан кейін мысалы Шонбай деген тоже. Яғни мен айтқым келгені, курстар алдым, мықты білім, бірақ та дисциплина болмады да. Менің өзімде және де курс тарапынан да бір мысалы жаңағыдай бір дисциплина болғанмен де сен өзің ұстай алмасаң қиындау болады. Бірақ именно біздің жызықта дисциплина жағынан бар, сразу ешқандай да ше. Потому что бізде кураторлар шынымен де бұл мақтағаным емес, негізі шынымен де. Потому что мен осы жақта жұмыс жасап келе жатырмын, оған дейін басқа жақта жұмыс жасадым ғой. Кураторлар не істейді, вот сосын айтыңызшы. Мысалы түрде айтатын болсақ, кураторлар мысалы сенен сол дедлайнды кәдімгідей қадағалайды ғой. Мысалы сен үй жұмысы беріле ма саған,
2 күн бұрын айтады саған, 1 күн бұрын айтады, мысалы 12 сағат қалма, тағы да жоспар жазады, тағы да қалма, тағы да жазады, сен тапсырмасаң, тағы да сені іздейді да. Не деген дисциплина, сен алмасаң саған звондайды, сен қайықтасың. Яғни өте бір анау дисциплина офлайндағынан да мықты ғой. Яғни дисциплина мен білім екеуі қосылса, онлайн болды негізі. Ол уже результат береді. Онлайнның секреті сода. Барлық күшті, ыңғайлы, білім қолжетімді, плюс дисциплина болу керек. Екеуі қосылса болды уже комбо. Кәдімгі нәтиже шығады. Оның бір нәтижесінің бірі көрсеткішіміз. Менде де болған мысалы. Сол тасыма салмағанда куратор күнде соғып, звондап айтыпты бір кезде болған. Түнгі 3-те звондап тұрған. Қашан саласың да сырма деп кәдімгідей. Сосын еще кураторлардың бөлек оқушылары да бар да. Яғни сен оқушылармен байланыс отырсаң, олар айтады да тасыма салып тастадым дейді. Сен уже ойлайсың. Ол салып тастаған, ал мен қашан саламын. Мысалы менде Ботагөз бар ғой. Тек домен сөйлесіп жүресің, жазасың. Қазір мысалы Ботагөз тоже менімен бірге зуда оқиды. Математиканы білсем шығарам ба дейді, иә дейді, осы сен ойлайсың, мен неге шығара алмадым деп, одан кейін тұрасың да, үй жұмысы бітірдім, иә дейді, сенде уже одан кейін не болады да, мотивация болады, мен де одан қалмай тұрсайын, мен де тоже бітіруге тұрсайын, және оқушылар ең мықты оқушылар қасында болса, сен де оларға үлесуге тырысасың, оқушылардың әсері, кураторлар бар, барлығы дисциплина күшті алып тастырады негізі. Саған яғни 140-тың ортасы, сол кураторлар ұнады. Енді бізде ортадан бөлек, кураторлардан бөлек мұғалімдер бар. 140-тың мұғалімдері саған несімен ұнайды? Ол енді отдельный дискурс десем болады негізі. Негізі мұғалімдер артықшылығы сабақты оқушы дәл жеткізе алады да, түсіндіріп, прям саған не қажет, сол жерде ұстап айтып бере алады. Мысалға Нұрөл тағы бір жақсы, дауысы кайф, тыңдап кеатқанасың, күш түсіндіреді мысалдармен. Сосын мысалы түсінбей аласың ба, повторын кейін қойып, түрлі жерде қарай бересің негізі. Сосын түсінбей қалсаң кері байланыс жақсы да. Офлайнда тек сен сол сәтте ғана офлайнда. Офлайнда жақсы әрине, өйткені ол жерде живой энергия болады. Ал онлайнда бұл жерде просто түсінбей қалған жерінде ағай WhatsApp-та үнемі жазсаң, енді ответ қайтарып отырады. Сол арқылы өзің түсінбей қалған жерде, мен сол жерде мысалы кері байланыс арқылы алып отырам. Ал географияда мұғалім мысалға, біздің география мұғалімі ол тест-центрді, тест сұрақ құрастыру шопта болады. Және оның артықшылығы ол енді да актуальны тақырыптар, ең қажет деген жерлерді нақты атап өтеді да. Сол артықшылықтар арқылы біз өзімізге не қажет екенін түсіне алдық дәл уақытында. Осы арқылы дәл солар конспектілеп, дер уақытында жазып, миымызға сіңіріп отырдық негізі. Мұғалімдердің өте қосқан үлесі көп болды. Айтпақшы, осы тұста біз ОБТ-ға дайындалып отырық. Біздің мектептегі сабақтарымыз бар. Мектептегі сабақпен біз мына ОБТ-ны қалай бірге алып жүруге болады? Тұйықпай тәжірибеңмен бөлісші осы жерде. Негізі мектепте менің сабағым түстен кейін болды. Мен барғанда шок болып қалдым, негізі ойлағанмын ғой, түске дейін болады деген, түскен уақыттың барлығын неге арнаймын деп. Сосын менде үлкен таңдау болып тұрды. Яғни мектепке барайын ба, немесе өйткені курс сабақтары түстен кейін, сәйкесінше мектептің де сабақтары түстен кейін, ол мүмкін емес та жалпы екеуін бірге отыру. Яғни фокус қоя білген сияқты, екі нәрсені қатар алмайсың. Сосын шешім қабылданды. Как раз сол кезде бізде андай мұғалімдер айтты, онлайнға шығып кетсең болады деді. Сол мүмкіндікті пайдаланып, қыркүйектің ортасынан бастап 1-90 соңына дейін онлайн оқуға тырыстым. Сосын 2-90 қателеспесем 1 декабрьге дейін онлайн оқуға тырыстым. Бізде онлайн оқуға болмай не олай? Мен мектеппен келісуге тырыстым. Яғни шақырған өзінде бармау, өйткені не қажет екен білдім да, пусы трата время сияқты көрдім ең басында. Кейін уже өзімнің ент результатын жақсартқаннан кейін барып, уже біріншісін бітіріп алғаннан кейін барып, мектепке барып, уже мектепке сол декабрь айынан бастап қайттан бардым. Ол дальше уже есейіп кетті, потому что мен барлық жоспар құрып үйреніп алдым, жаңа не нәрсені оқу керектігін біліп алдым, достарым тауып алдым, уже дальше уже бәрін папалан алып кеттім да. Үнінен осы жерден уақытында көрдің кәдімгі. Мысалы айтайыншы, сезем ғой мен дейтін. Негізі шынымен де жаңағыдай мектеп сабақтары бар, ол жақта да кәдімгі тапсырмалар өте көп, және мына жақта курсы бар, үлгермеушілік бар, оқушының ұйқысы қанбайды, одан кейін сондай бір мәселелер пайда болды, ол стрессовать етеді, уже әрқайсысы үлгермей кетті деген сияқты. Енді бұл жерде біз қандай ситуацияны қарап жатырмық, егер оқушы мектепке де барып жатыр и сол уақытта курсты да алған деген. Бірақ бұл жерде енді курсты алу андай да, мен айтамын да, ерте бастаңдар деп айтып жатырмық қой барлығымыз. Бірақ сен ерте бастаған кезде 4 пәнді бірге алып алма да. Сен 1-2 әуелі неден баста, мысалы математика алдың, физиканы деген сияқты ғой, сол 1-2-уінен ғана баста, сол жерде ғана бастап сен ана курсты уже түсіне бастайсың, системасына үйрене бастайсың, білімді алып оның пайдасын көріп нәтижесін көріп жатқан кезде ғана басқаларын қосуға болады. Егер уақыт мысалы кәдімгідей бар болса, сол 1-2 пәннен бастаған дұрысырақ болады. Ал егер мысалы сен қазір сәуірде дайындықты бастап жатсаң, онда иә тура келеді да, 2-3 пәнді бірге қатар алуға, ол кезде үлгермеушіліктер болып кетеді. Бірақ именно мысалы қазір көріп жатқан мысалы біздің көрерменде оқушылар бар ғой, оларға қазір уже бастап кету керек та. Солай 1-2 пәннен бастап кететін болса, хоть 1 пәннен бастап көрсін, әуелі системаға үйреніп алсын, системаға үйреніп алғаннан кейін бірнеше пәнді алса болады. Ол кезде уже
үйреніп кәдімгі қалыпты жағдайда уже барлық нәрселерді жоспарлы түрде жасай береді. Я басында үлгермеушілік болады. Кез келген адамда сондай болады. Кез келген адам новый бір нәрсеге бірден үйреніп кетпейді ғой. Әуелшімен үлгермей отырамыз, ұйқымыз қанбай отыра, тамақ ішпеген боламыз. Кез келгенімізде солай. Мысалы, универде оқып отырып, сабақ беріп отырып, жұмыста солай, универде барлық жерде солай да. Басында бір екі апта үйренбейсің, бір екі апта адаптация, одан кейін барып, сен жаймен деп кіре бастайсың. Сол университетте қой, да? Мен универде екінші курста, магистратура. Осы тұста уақыт деп айтсыз ғой, тайм менеджмент жалпы оқушылар қалай уақытты тиімді қалай жасау керек болады. Жаңа түнде оқып, қаншалық түнде оқып, депрессия, стресс болады. Осы болмау үшін жалпы уақытты қалай дұрыс тиімді жасауға болады? Негізі енді осы жерден тағы бір бастап кете салайын. Негізі біз айтамыз ғой, уақыт жоқ дейміз ғой. Инсайт деген келіп жатыр маған на потоке. Бізде андай бір уақыт жоқ деген тема ғой. Мынандай-мынандай бар ма? Жоқ, уақыт жоқ менде қазір. Ойбай, дайындалу керек деп айтамын. Түнде ұйықтамаймыз, азанда да уақыт жоқ, түнде де уақыт жоқ айтып. Бірақ істеп жатқан жоқпыз ана жұмыста. Енді бұл жерде негізі уақыт жоқ дегеніміз ол біз жоспар жоқ деген сөз ғой. Біз просто андай серьезностьпен кәдімгідей ақпаратқа алып, мынандай уақытта мынандай нәрсе жасау керек. Уақытты айтпай ақ қояйыншы мақұл. Мен өзім бір уақытпен жүрмін деп деймін да. Просто мен бір күндікке не нәрсе жасау керек, to-do list сияқты жасаймын. Болды. Ал бірақ оны жоспар жасамайтындар көп та, өте көп. Бәріміз миымызда сақтаймыз. Ал сен қағаз бетіне түсірсең, ол оңай да ол жағын сызып тастап отырып, прям саған бір кайф алып келеді, удовольствие келеді, әр нәрсені орындаған сайын. Мен де солай. Мен бір уақытпен жүрмеймін. Мен бірақ күнде осындай нәрсені орындау керек деймін и жоспарды түнде жасап тастаймын, азаннан бастап қараймын, не істеу керек маған. И қиын нәрседен бастап кетіп қаламын, Брайан Трейси айтады ғой. Ягушканы жеу керек дейді ғой, мысалы. Ең басында өзіңе ұнамайтын, бірақ маңызды нәрсені жасап бастау керек дейді. А бізде менде мынандай нәрсе болатын. Именно маңызды нәрсені соны алдыратын да. Именно по кайфу болатын нәрсені бірінші орындап тастаймын да. 5 минут кетеді, 10 минут кетеді, сөйтіп уақыт нереально көп кетеді да. И маңызды дүниелер жасалмай қалады. Соны алып қоятын. Сонымен ана күнге тастаймын, ана күнге ана сөйтіп жиналып. Оказывается, оның өзі энергия жеткен. Өте қатты стрессовать етесің ғой сен деген. Стрессовать еткен кезде уже стрессовать еткен ситуацияда сен энергия кетеді. Даже сатып алған курс бар ғой, соны оқымасаң тоже энергия. Поэтому сол курс вообще тастау керек, либо вообще, либо в общем скончайтесь. Артық нәрсенің барлығы негізі энергия алады. Сол үшін айтамын ғой, просто жаз ақпаратқа, жаз ертең не істеу керек и соны тырысшы, барынша маңызды дүниелерді барынша жасап тастауға тырыс, сосын жаймен жемесінде уже жоспарлы түрде кете береді да. Жалпы негізі қағазға жазған ол самый күшті вариант екен, потому что көп адамдар маған сұрақ қояды да, сен идеяны қалай табасың осы. Негізі тикток 140-тың тиктогының бүткіл контенті мен өзімнен идея шығады да, идеясының барлығы өзімнен шығады. Сол кезде адамдар маған айтады қалай табасың деп. Жалпы адамның ойында көп мысль болатын болса, адамның миы толып тұрады ғой. Ал оны шығармаса, жазбаса қағазға жаңа нәрсе келмейді. То есть үйінде де бір нәрсені тастау үшін бірінші сен мусор шығару керек, соны точно так же оның орнына жаңа нәрсе келеді деген сияқты. Сондықтан да құрметті достар, инсайтик от Бадиев. Продолжаем. Я тоже хотел что-то посоветовать. Мен өз басым өткен айтып отырсам ба? Негізі бұл жерде мысалы өзім сөйтемде мен түске дейін уақытым бос болды, мектепке бармаған. Ең басында мен енді дайындық бастамас бұрын кітап оқып жүрген болатын. Енді қалай басталды, осы кітап оқуды қойып кеттім да. Менде сұрақ болды, үлкен кітапты қалай оқысам болады? Бұл үлкен керек нәрсе ғой, шыны керек. Сосын сол қараша айында аға айтты, ағасынан үзіксіз маған айтқан кеңесі таңертең тұр да, бірін оқып тасташы деді. Хотя бы екі бет болсын, үш бет оқысын. Давай, ну хоть попробуем дедім да. Солай бастадым ең басында. Таңертең тұрамын. Түсіктің тұрып бірден кітап оқып тұрсатын болдым. Еш нәрсе телефон қарап кетесің ғой енді. Жатып бір қарасаң сатып 12:30 болып қалады. Сол бір тырыстым кітап оқуға, ештеңе істемей алаңдамай. Кітап оқып, одан кейін мысалы бізде VIP басталғаннан кейін андай тренирование болды да, сен 5000 шаг жасауым керек күнде. Ал кезде менде қаңтар митингінен кейінгі уақытта бізде бір айға жоқ көптеген школдар онлайн болды. Сол кезде біз школға бара алмай қалдық та, үйде жаттық, яғни 5000 шаг жасау да қиын болып кетті. Сосын мен есеге тырыстым. Мен бұл жерде алдымда дай лучше бір сағат проволке шығып кетейін қыстың кезі. Ол бұны қай уақытқа қойдым? Кітап оқығаннан кейін бірден. Таңертең уақытта да. А то оны кейінге қоятын болсам, уже түн батып кетеді. Үлгере алмай қаласың. Яғни таңертең ойға тұрсым. Және бұның проволкенің қасында мен подкаст тыңдап шығатын болдым. Бір сағат жүріп қайтамын. Таза ауада бұл денсаулыққа пайдалы. Екіншіден подкаст тыңдап қайтамын. Үшіншіден бағана өзім миссиямды орындайтын болдым да, 5000 шаг дейтін. Осылай ең мысалы бұл ентіға көп пайдасы жоқ қой. 5000 шаг жүріп қайту, кітап оқу, психологиялық темада тақырыптар. Бірақ бұлар бірінші сау тұрсын да, одан кейінгі уақытты уже ойлап, бана енді дайынды сол арқылы жоспарлап отырсын. Бұл жерде тағы атап өтетін блоктарға бөлсең болады. Жоспарыңды блокқа бөлгенің жақсы да. Мысалы көптеген оқушылар қазір сабақтарын білемін, түске дейін ғой. Демек түске дейінгі сабақ мерзімді школға кететін уақыт, түстен кешке дейінгі уақытыңды сол ентіға арналатын уақыт. Мүмкін әбетте бір екі сағат ұйықтап алсаң болады, өйткені әбетте ұйықтап алсаң үлкен көп көмектеседі.
Және одан кейін кештен түнге дейін уақытын өзіңнің бір қызығушылықтарыңа, развлечение, анау мынау қарасаң болады. Осылай блоктарға бөлу, және бұл жерде жаңа қағазға түсірудің артықшылықтары қандай? Өте үлкен бар ғой. Өйткені ми жаңа толық қалыпты инсайтқа. Негізі ми пачка-пачкасымен жатыр деп айта ғой. Негізі шексіздік, ой, не сүйеші, нақтылықты. Мен өзім жоспар құрғанда негізі адамдар айтып қояды, мынаны жасаймын деген, а өзіме нақты уақытын жазғым келеді. Таң сағат 8-ден 0:45-ге дейін мысалға, завтрам ішем 0:45-те мынандай деген. Неге? Өйткені нақты уақытты білсем, дедлайн болады да. Яғни менде уже 15 минутқа дейін тама ішіп бітіруім керек, 15 минуттан кейін уже мен школаға шығуым керек. Нақты уақыт болса, тапсырма солай ғой, мысалы. 2 күннен кейін сағат мынандай уақытта бітіру десе, уақытта бітіру тырысасың. Ал сенде уақыт болмаса жүре бересің да. Яғни жоспар болады иногда, жоспар уақыт үлгермес, бірақ уақытын сәл шегере қоямын да. Сол арқылы жүзеге асырып тырысасың. Бұл енді үлкен көмектеседі. Яғни сен жоспарың қағазға, өзің ойларың жоспарға түсіргенде, жаңа өзің айтып өттің ғой, мен босарады. Арқылы жаңа идеялар да туындай бастайды. Әдет негізі 21 күнде қалыптасады дейді. Ең адамға қиын ол бастап кету. Бірақ мақсатқа жету үшін біз не істеу керекпіз? Біз бастап кету керекпіз. Күнімізді жоспарлай алу үшін бізге ең бірінші просто так бастап кету керек. Сол 21 күннің ішінде сіз соны қайталай берсеңіз, бір айдың күнінде қайталай берсеңіз, сол сізге кәдімгідей әдетке айналып кетеді. Маған өзіме қиын болатын. Мен оқушыларымнан талап етемін, бірақ кейде өзім істемейді, сосын ұялатын. Мен өзім істемеймін ғой, мен олардан не деп сұраймын деп. И сол кезде мен олармен бірге өзімде сондай әдет қалыптасып кетті. И ол үшін мен сіздің андай уақытыңызды кәдімгідей үнемдейді. Одан кейін көп оқушылардың минусы, олар уақыттарын, яғни соцсеттерге жоғалтады. TikTok, Instagram, тағысын тағы WhatsApp-тарға. Вот оларды кішкене уақыттарын азайту керек. Мысалы, күніне TikTok мысалы бір жарты сағат немесе бір сағат дедік. Одан кейін Instagram-ды дәл солай. Егер сіз осылай өзіңізді шешесеңіз, сонда сіздің жақсы жаңағы ұбт-ға дайындалуға немесе бір жаңағы жаңадан кітап оқуға, өзіңіздің хоббиіңізге уақыттарыңыз көбейеді. Жақсы. Гера, Гератай деймін ба? Сұрайын деген сұрағым мынандай. Бізде стресс, депрессия деген дүниелер өте көп. Қазір 11-ші сынып оқитын оқушыларды түні бойы сабақ оқу, жылау, еңіреу, менде де болған мынандай. Осы тұста осыған өз ойыңыз қандай? Қаншалықты стоит вообще депрессировать, на апатия барлығы? Менің негізгі өмірлік ұстанымым бәріне жеңіл қарау. Мен ешқандай ситуация прям қиын қарап, енді андай болады енді моментте жылайтын, бірақ прям қатты қиын қарап оған қиналған емеспін. Сен өмірге жеңіл қараған кезде өмір саған жеңіл болады. Но енді Гера бір стрессовать етіп өліп бара жатқан адамға сен өмірге жеңіл қара деп айтсаң дейтін басыңнан бір қояды мынандай. Негізі шынымен бар ғой. Мен өзім лично депрессия, стресске түспеймін. Ойбай, ойбай. Ладно, ағай айта берші. Ағай қойшы, маған қоймашы. Мен сосын ағай, ағайдан кейін сөйлеймінші, миым жинақталайын. Әнінің ағай, сіз айтып кетіңізші ойыңызды. Жаңа сұраққа өз ойымды айтатын болсам, жаңағыдай бізде стресс болады. Ішінде оқушылар болсын, студент болсын, жұмыс жасап жүрген барлық адамда стресс болады, апатия болады, депрессия болады. И не істеу керек деген сұрақ, иә? Мен айтайын ба? Сенде мысалы қазір стресс па? До конца стрессовать ету керек қой. Апатия болатыр ма? Проживать эту ситуацию. Ана нәрсені ауруды полный бойына өткізу керек та. Мысалы былай да. Мысалы сен кішкене бір тұмаурап бастадың да. Шүкірдің не болды, одан кейін сенде симптомдар байқала бастайды уже, кәдімгідей уже мұрның бітері, одан кейін тамағың ауырып солай бастайды ғой, и уже сен полный ана сезініп жатсың да, сен түсіндің уже аурудың не екенін, одан кейін барып емдеп бастайсың ғой сен деген. Мысалы жай шүкірдің ол басқа нәрсе болуы мүмкін деген сияқты ғой. И дәл солай сияқты, мысалы сенде стрессовать етасың, не нәрсеге стрессовать етасың? Уже білдің, ана стресс өтеді, полный түсіндің, кішкене өзіңе возможность бер кішкене стрессовать етуге де, ол нәрсе бойыңнан кішкене өтсін, одан кейін барып түсіндің ба сен? Сен жалығып кетесің негізі бір. Бір неде болсаң ше? Иә. Иә, бір қалыпта болсаң жалығып кетесің, одан да жалығып кетесің. Сөйтесің, не істеу керек? Шығу керек қой мынадан да дейсің. Өмірге құштарлығың ашылып кетеді. Уже өзің автомат, уже мың решение іздеп бастайды уже. Ал ол қашан іздеп бастайды? Конечно, оны кішкене толық сезінгеннен кейін. Мен айтатын едім, сен мысалы қазір менде мынандай нәрсе болды да, кезінде ОБТ-ға дайындалып жатқан кезде де, универге сессияға дайындалған кезде де, андай желание болмайды ғой. Бірақ жасау керек, бірақ желание болмайды да. Ештеңе істемейтін ғой мен ол кезде деген. Ал мен қалай кетіретінім оны, бір чипс алатын и кәдімгі су алатын да. Екеуін ішіп не істеп, ана полный сезінем, одан кейін уже өзім рахаттанып қаламын, кішкене и түсінемін да, решениесін іздеймін. Солай ғой негізі. Солай түсін әуелі, бойында болсын, түсіндің, одан кейін ми өзі автомат решение іздей бастайды. Проживать эмоцию деп аталады психологияда. Солай талам. А сіздің тамақ жеуіңіз заедать деп аталады. Ну, андай, когда сіз проблема болады, шеше алмай жатасыз, сіз тамақпен шешесіз. Оны солай ғой. Гера, сіздің ойыңызша, сіз всегда обычно күліп жүресіз, енді осы тұста сіз қалай депрессиямен жалпы жұмыс жасайсыз?
адам боласың, бәрі сіз де бір проживать ету үші бала ма сізде тоже? Я, мен эмоциямды шығар алатын адаммын. Мен егер прям қатты маған депрессияк болып, прям стресс болып, қиналып бөтсем, мен жылап жіберем. Жылап жіберіп, сосын, эх, бұл өмір ғой, оны да өту керек. Тек қана қуанышты күндер болмайды, қиында күндер болады. Я, өз-өзімді осылай жұбатам да. Одан кейін андай адамдармен сөйлесу керек. Сен өзіңнің ішіндегіні, немесе адамға айтқың келмесең, өзіңе айт, қағазға түсір, немесе өзің өз-өзіңмен сөйлесе алу керексің. Егер сен бәрін іште сақтай берсең, ана сенің ішінде тұнып қалады да, ол ешқашан шықпайды. И ол сізде депрессия сонда бір емес, бірнеше айға кетеді. Оқушыларда көп әсерде сондай ситуациялар болады. Олар өзінің ішінде сақтайды да проблемаларын. Оларда ОБТ болады, кейбіреулерінде отбасылық жағдай мен проблема болады. Мектепте мүмкін сыныптастары андай буллинг дейміз ғой, біздің тілмен айтқан кезде. Сыныптастары тиісуі мүмкін. Әртүрлі ситуациялар болады да, оларда стресс, депрессия, былайша айтқан кезде апатияға түседі. ОБТ-ның өзі стресс қой, ол ОБТ-ның өзі стресс. Ана жерде отырып, бүкіл бір жыл бойы дайындалған дайындығың сенің бір күнде шешілетін нәрсе. 4 сағат па? 4 сағаттың ішінде шешіледі кетеді. И соның өзі балаға қатты стресс болады. Ол үшін бала кәдімгі соған дайындалу керек, ақырын-ақырында пробныйларды көбірек тапсыру керек. Одан кейін үйдегі ата-анадан поддержка мықты болу керек осы тұста. Ата-ана баланы кәдімгідей түсіне білу керек. Ол дайындалып отыр ғой, сенің қолыңнан бәрі келеді. Андай керек емес. Сен грантқа түс, мен ештеңе білмеймін. Қалай да болғанда сен грантқа түсу керексің деп. Ата-ана осыда балаға жаны ашиды, ал балалар бірақ оны кейде түсінбейді да. Мен ата-ана маған грантқа түссін деді, мен ол грантты қалайды алу керекпін, білмеймін мен не істесем да деп. И ол кезде уже балаларда депрессия, стресс болады да. И сол кезде ата-ананың кішкене сол жағынан несі керек. Қамқорлығы, поддержкасы, махаббаты. Мен осы тұста айтып кетейінші, мен ертең бұл подкастты мама-папа көретін. Папа көреді, и мен андай жаман қылып айтып жібердім ғой, просто папа маманың кесірінен мен андай не қылып физматқа түстім деп. Просто олар жақсыны ойлаған ғой мен үшін дейсің. Иә, мен түсіндім, жарайсыз дегенге. Сондықтан папа мама, иә, очень люблю вас. Соны біліңіздер, ата-аналарыңыз сіздер туралы всегда жақсы нәрсе ойлайды, сіздерге жақсы нәрсені қалайды. Бірақ оны сіздер өздеріңіздің форматтарыңызда кішкене есе болу керек та. Бірақ мен сонда да 89 алып қалдым ғой. Мама сол кезде өзі айтады ғой, мен депрессировать етедім, сен по-любому Алматыға түсіремін ғой деп ше, бірақ ақтан ақша табамын деген сияқты. Вот көрдіңіз ба, ата-ананың уайымы басқа да, бірақ ол сізге оны көрсетпейді. Бірақ сені по-любому оқытамын дейді да маған. Сіздің уайымыңыз басқа. Сіздің уайымыңыз жаңағы ата-анамды ұятқа қалдырмайын, қалтасына артық салмақ түсірмейін, жаңағы оқу қымбат қой қазір, 1.5 миллион, 1 миллион кем дегенде. Соның өзі қалтасына салмақ түсірмейін. Сіздің басты неңіз сол болады. Сол жағы кішкене балаларға қатты стресс тудыртады, өте қатты стресс. Фокусты ма? В общем, фокусты проблемадан емес, кішкене возможность қалып бату керек сияқты. Өйткені біз проблемадан қойып аламыз ғой, мама папа ертең ақшасын төлейді деген сияқты қалып. Мне кажется, больше всего когда адам армандайды, мысалға менің аға мотивировать етеді, Алматыға келсем мынандай погода, Алматының погодасы күшті, Алматыда осындай күшті, киноға түсесің, бейтесің, түсесің, мен түстім ғой хотя. А если мен қазір бүйтіп ойлайтын болсам, мен если ентім тапсыра алмай қалса, мама пападан ақшаны дейді. То есть бұл жақта біздің фокусымыз проблемада, а проблема бізді полностью тағы переживать етіп жейді, и таким образом бізге өсу болмайды. Өсу болу үшін не істеу керек, Гера? Жеңіл ойлау керек. Вот, жеңіл ойлау керек, гармонияда болу керек. Ата-анаң поддержка өте маңызды, өйткені мама айтқанша маған қандай жағдай болмаса сені қолдаймын деген, негізі маманы шын жүректен жақсы көремін деген. Сол неге үшін айтады ғой, мысли материальны деп айтады. Яғни не ойлайсың сол болады. Мысалы мен жалпы бірінші ентадан жұмысы бір, екінші жұмысы бір алдым. Негізі осындай балаға оқушыда уверенность болады ғой үшінші кіре. Бірақ мен уже 4 мыңға шынайы жаман уайымдап кеттім, кәдімгі че то төмен ақ қалсам не болады дейтін. Сосын бізде ең бірінші естеріңізде болса 17-ші мамырда Расул Кингер бірінші 120 шалды ғой. Содан кейін сол митқа кіріп бір қанат сөздерімен бөлісіпті. Сол кезде өзім чөтті ойладым. Мен бәрі ол әлі болған жоқ та, енді нағыз енді. Яғни әлі бала алған жоқ болса, әлі ештеңе болған жоқ, бірақ мен не үшін жаман ойлауым керек дейді сұрақ болды да. Әлі болмаған нәрсе үшін уайымдап не керек дейдім да. Уайым ол просто тупо трата времени да. Сосын ойладым да, дәл сол уақытта мысалы жақсы нәрсені ойладым. Ентіға дейін 4 күн бойы тек жақсы нәрсеге жұмыс плюс деп әркім соған ойладым. Яғни жақсы нәрсе ойласаң, жақсы нәрсе болады. Оған өзім көзім жетті да. Кірердің алдына бұрын жаман ой кіреме, шығарып тастауға тырыстым. Басым шақатпа кәдімгі деп. Тек жақсы нәрсе болу керек дейтін ой болдым, және соған сенімді қалыптастыруға тырыстым кәдімгі деп. Өз өзіңді программировать еттім десе ше. Иә, осы тұста ОБТ баланы қорқытпау керек, оған поддержка беру керек. Прям ОБТ ол бала үшін андай. Біз үшін мысалы сессия, жаңағы сессия былай тұрсын, енді андай важный моменттер болады ғой өмірде, бала үшін де ОБТ дәл солай. Сол моментте баланы андай сен өтпей қалсаң болды, қалып қоясың, сен Алматыға бармайсың деп айту керек емес. Наоборот, оларға андай поддержка, жылу, махаббат беру керек. Сол кезде бала андай оқуға деген интерес ашылып, өзінің жаңағы
Башы айтқанда арманы іштеді. Дәл өз. Құрметті достар, сіздерге басында айтқан болатын, осы подкасттың соңына дейін қарасаңыздар, сіздерге күшті подарок беремін деген секілді қылып. Қазір комментарийге егер күшті бір өздеріңіздің ойларыңызды жазсаңыздар, біз сіздерге ең күшті комментарий иесіне бір айға 140-қа, бір ай тегін оқуға жаңадай сертификат береміз. Сондықтан да не упускайте свои возможности, мы вас ждем. Бізге бұтыда жеке дайындалу және онлайн дайындалу деген болды. Мен всегда арқашым. Мен офлайнға да жаздым, мен онлайнға да жазылдым, жеке өзімді дайындалдым деген сияқты. Бірақ мына жерде мен түсінген бойынша жеке дайындалған күннің өзінде жаңағы 140-ты мен мақтап атқан жоқпын, 140-қа кел деген сөз емес болды. Жай ғана мына айтып отыр ғой, мен енді әңгіменің тоқ етерінен түсінгенім, куратордың шынымен де негізінде үлкен несі зор екен. Роль зор екен, потому что сені сұрайды да, қайықтасың, қайда, заданиең жібер. Мысалға мен онлайн курсты ала салып, оны ала салған бөлек, оны оқу бөлек да, ал оны оқу үшін әрине бір ғана оқушының күші жетпейді. Менің ойымша ол куратор керек болады. Мен жағдайымда мен қанша курс алғанмын. Осы Қазақстанда бар курстың бәрін алып шыққанмын, бірақ оқымағанмын 89 балл алдым. Офлайнда тоже оқыдым мен. Сондықтан да осы тұста жалпы сізден сұрайын дегенім, жеке оқыған мен онлайн түрде оқығанның қаншалықты айырмашылығы бар? Қаншалықты сіздер қайсысына көп көңіл бөлесіздер? Жаңағыдай, қалай рекомендация жасай аласыздар қайсысына көп? Мен өзім жеке дайындалғанмын, мен ешқандай курстарға қатысқан жоқпын. Негізі мектептен білімім жақсы болды, алтын белгі өтіргем. Жалпы мен өзім... Қанша балл алдыңыз? 111 бірақ. 125-ні бе? Жоқ, 140-тың 111 балын ғана алдым. Мен өзім дайындалдым, ешқандай курстарға ештеңе қатысқан жоқпын. Бірақ менде андай нәрсе болды. Менде дисциплина мен кішкене ол кезде не болды. Кедергі болды. Точнее, дұрыс болған жоқ менде дисциплина. Мен өзімнің мықты білетін пәнімді көбірек оқыдым да, чем әлсіз білетін пәнімді. Менің осы прям минусым осы да болды. Мен мысалы географияны жақсы білемін да, бірақ мен оны қайта-қайта оқи бергем да. Ағылшынды менде мысалы ол өте қатты жақсы болған жоқ. И сол ағылшынға мен көңілді аз бөлдім. Осы тұста егер мен курста оқитын болсам, егер маған бағыт-бағдар беретін адам болса, мен 111 емес, 130 алатын едім. Бірақ менде андай арман болды, 133 балл алу. Бірақ мен оған жеткен жоқпын. Егер мен курста оқитын болсам, менде дисциплина болатын еді, маған бағыт-бағдар көрсете алатын адам болатын еді, және де үйрете алатын маман болатын еді. Мен просто өзіме қатты сенімді оқып болдым ау деймін сол кезде. Негізі мен өзім 10 сыныпта өзім жеке дайындалуға тырысып көргенмін, яғни 11 сыныпта курс қатысамын, бірақ 10 сыныпты өзім тұтас етіп көрейін деп алғашында тіпті мен тестті қайдан алатынын білмедім, сұрайтын ешқандай адам болған жоқ шыны керек. Сосын вообще дайындығым сабақпен қатар дисциплинада болған жоқ. Жаңағы 2 сағат уақытын бөлемін деймін, бірақ 2 сағаттың бір сағат 50 доллар мен инстаграмға қарамай өткізіп сондай болатын. Сосын короче курсқа келдім, курсқа келгендегі бұл жері түсінгенім сол жаңағы тәртіп болды. Тіпті бізде менің математик кураторым ел апай осы апрель айында бізде тіпті оқушылардың опрос жүргізген да, қай тақырыптан сені түсінбеушіліктер болып жатыр, қай тақырыптан сұрақтарың бар деп. Сосын сол көп оқушылардың түсінбеген нелерін вообще результатын алып сол тақырыптарға қайтадан оқыңдар деп әрқайым тапсырма беру, яғни біздер бағыт бағдар беріп отырды да, яғни өзің байқамасақ та өзі байқаған жерлерін бізге мынаны оқы деп. Сонымен қатар бізде каждый второй кураторда былтырғы бітірген немесе оның алдыңғы жылы бітірген түлектер да болды, яғни олар біледі, атмосферасын біледі, кез келген совет сұрасаң кәдімгі түбін түсіріп совет береді ғой. Яғни ана жерде кіл мықтылар, күшті ентінің барлығын білетін адамдардың қасына жүріп уже сен қорқынышыңа кетіп қалады шыны керек. Осы тұста негізі курстың берер плюсы көп, және сол жақсы орта, өйткені сенің қасында кіл тоже сен сияқты уайымы бар. Қазіргі оқушылар секілді мен де түсінемін, өйткені басыма өткерген уайым бар, стресс бар оқушылар бірге оқиды, және сол оқушылармен бірге көңіл көтеру арқылы өзінің стресстарын жоя алады, және алдыға мақсат қоя аласың. Иә, дәл өйтіп бірге жоспар құратын оқушылармен әңгіме айту арқылы өзің қорқыныш жеңеді. Бұл жерде негізі курстың берер пайызы өте көп деп ойлаймын, өйткені жеке дайындалған кезде адам түрлі қателіктерге бой алдыруы мүмкін, және ол қателікті өзі байқамауы мүмкін. Вот бұл жердегі маңызы сол қателікті байқамайды. Ал егер адам курс дайындалғанда оның үстіне қарайтын адам оның қателіктерін айту арқылы адам өзінің қателіктерін түсінгеннен кейін онымен жұмыста көбірек әрекет жасайды. Түсіндім. Одан кейін жеке адам дайындалған кезде мысалы ұбт-ның спецификациясын білмейді, қандай тақырыптар келетінін білмейді. Ал сен нағыз маманға жүгінген кезде ол саған кәдімгідей дайындап береді, былайша айтқанда аузыңа шайнап береді, сен оны өзің қабылдап жұту керек боласың ғой. Кейбір курстарда айдаладан бір адамдарды алып куратор қылады ғой мысалға ше, олар да тіпті білмейді ғой деген сияқты ғой. Енді спецификацияны тест центрдің өзінің сайтынан алсаңыздар болады негізі.
Мысалы, мына жерде ше, біз айтып отырдық қой, мысалы мен өзім офлайн дайындалдым негізі. Офлайн дайындалдым 140 ең алғашқы кезінде 122 алдым. 122 балл алдым. Физматтан алдым. И біз бағанда мен айтып отырдық. Нәтиже болады, нәтиже болады. Нәтиже қашан болады? Әрекет еткен кезде. Бірақ жай ғана әрекет пе? Жоқ. Дұрыс әрекет еткен кезде. Дұрыс әрекет еткен кезде сен дұрыс нәтиже жетесің. Осы тұста, әнәнән мырза, қараңыз, әрекет деп, әрекет жа, көп әрекет жасап, бірақ аз результат алатын адамдар бар. Осы тұста 80% психология, 20% әдет деген әрекет деген секілді тақырып. Осы тұста өз ойыңызды білдіріп кетіңізші. Енді қараңызшы, мысалы, сізде права бар ма? Жоқ. Права жоқ, енді. Сіз бұйырса права аласыз да, бір күн болмасын, бір күн права аласыз. Енді сізде екі вариант бар, права алды. Екі вариант бар, либо автошколаға барасыз, либо өзіңіз үйренесіз. Енді автошколаға барған кезде машина барлы бар, инструктор барлы бар, ережелерін барлы біледі. Сіз сәйкесінше 7 күннің ішінде уже толық ережелермен таныс болып, машинаны айдалып үйрене аласыз. Екінші вариантыңыз бар, өзіңіз үйрену. Үйдегі машинаны айдап көресіз, айдап көресіз, правиланы білмеуіңіз мүмкін. Бір кезде өтіп кеткен кезде өтіп кетуіңіз мүмкін. Мысалы, тиіп кеткен кезде, мысалы, кейбір машинасы тимеу керек кезде тиіп кетуі мүмкін, да? Солай-солай на практике үйренесіз деп айтқан кезде. Бірақ ол жерде зардаптар болады. Зардаптар болмайды емес, болады. Ал мына бірінші жағдайда болмайды, бірақ болғанның өзіне өте бір минимальны болуы мүмкін. Сәйкесінше сіз ең біріншісінде дұрыс әрекет еттіңіз. Яғни сіз білетін адамға бардыңыз да, мысалы тауықты сойсын да, қасапты сойсын дейді. Білетін адам сойсын. Солай сияқты мен де айтатыным, білетін нәрсе ол жалпы дұрыс әрекет. То есть, мысалы қараңыз, біз ана курстар деп жатамыз, біреу офлайн дайындалдық, біреу онлайн дайындалды, біреуіміз өзіміз дайындалдық, мүмкін біреу дайындалмады. Енді қараңыз, мысалы курста мұғалімдер болады. Мысалы, мен өзім математика пәнінен берем, сәйкесінше мен күні бойы уақытының, энергиямның барлығын істеймін, математикаға бөлемін. Сәйкесінше математикада қандай мәселелер бар, оқушылар қай жерден түсінбейді, қай жерден түсіну керек, қандай есептер шығару керек деген сияқты. Мен енді қараңызшы, бүкіл энергиямды, уақытымды, вниманиемді сол нәрсеге бөлемін, сол пәнге бөлемін, сол продуктын шығарып шығарайын, мысалы шығарамын да мен. Мысалы, и продуктын ұсынам, ол нәрсені мына пәнді ұсынам, мінекей сендер былай оқыңдар, былай оқығанда дұрыс болады, мына жерде қате кетеді, мына жерде оқысаңдар нәтиже шығады деп. Мен потому что оны білемін да уже, потому что қанша уақытымды арнап жатырмын, қай жерде қателесетінімді білемін, барлығын көрдім и сәйкесінше сізге дайындап бердім. Енді сіз сәйкесінше соны оқығаннан кейін сізде аз уақыт кетеді, аз энергия кетеді, иә, сізде қаражат жағы кетуі мүмкін, бірақ аз уақытпен аз энергия. Ең маңызды ресурстардың бірі ғой. Зато сіз не істейсіз, уже курсты бітірген кезде соңында қалай, қай кезде әрекет ету керек екенін білесіз, қалай әрекет ету керек екенін, қай есепті қалай шығару керек екенін білесіз. Әрмен қарай база бар ғой сізде, өзіңіз іздене берсеңіз болады да. Ал немесе екінші вариант, сіз өзіңіз бастадыңыз. Сізде 5 пән бар, мысалы тарих бар, математика сауаттылық, оқу сауаттылығы және өзіңіздің екі таңдау пәніңіз. Сіз қайсысынан бастарыңызды білмейсіз, қалай бастарыңызды білмейсіз, оқулықтар бар, бірақ қайсысынан қалай оқу керек екенін білмейсіз да. Мысалы бізде жаңағыдай кітапшаларды қарайтын болсаңыз, ол жерде өзіңіз отырып түсіну кейде қиындау, шыны керек. Мысалы математика пәнінен кейде қиындау, өзіңіз отыратын болсаңыз. Ол кезде сіздерге мысалы көмекші бір кісі болатын болса, конечно, ол нәрсені түсіну бір оңай деп айта алмаймын, бірақ әрмен қарай түсініп кету тезірек болады, чем өзіңіз дайындалғаннан көрі. Сол үшін бұның барлығы дұрыс әрекетке жатады. Мен айтарым сол да. Сәйкесінше дұрыс әрекет ету керек, чтобы дұрыс нәтижеге қысқа уақыттың ішінде аз энергиямен жету үшін. Либо ақшамен расплачиваться етесің, либо опытпен расплачиваться етесің. Либо опытпен, бірақ опыттың сізден алады. Опыт көп ұзақты алады. Уақыт пен энергия сізден көп алады ғой. Қаражатты одан да көп алуы мүмкін сізден, ойлаңызшы. Дұрыс па? Мысалы осылай. Құрметті қонақтар, осы тұста соңғы өздеріңіздің кеңестеріңізді айтып өтсеңіздер. Бүгінгі подкаст мен үшін қатты ұнады, шынында өте көп инсайт болды. Енді көріп отырған адам жалпы соңында финалды бір күшті бір кеңестеріңізді беріп жіберсеңіздер жақсы болып кетеді. Тұяқ байдан бастайық. Жалпы біріншіден осы подкаст шақырғандар үшін шын жүректен алғыс айтамын әрбіріңізге. Маған рахмет айтшы жаныңды. Жалпы мен осы подкастта отыру мен үшін үлкен бақыт негізі. Ал енді осы подкастты көріп отырған әрбір көрерменге айтар кеңесім, ең басты өзіңізге не керек екенін біліңіздер. Мүмкін біреулерінің биохимия, біреуінің геомат болсын, біреуінің әрқайсысының таңдау пәні әртүрлі. Және қандай пәнді дамыту керек, қай пән жақсысын анықтап алыңыздар. Одан кейін сол пәнге сай өзіңіздің жоспарларыңызды құра біліңіздер. Сосын дисциплина ұмытпаңыздар. Сосын жақсы орта таба біліңіздер. Міндетті түрде бір дос табыңыздар. Өйткені дайындықты бір өзің жасау ол өте қиын процесс. Өйткені ішің пысып кетеді, жалып кетеді. Ол менде де болған. Тіпті осы март айында мен енді что-то уже скучно кетті да, бірақ одан кейін қайтадан достарым араласу арқылы мақсатымды еске түсіріп қайтадан өзім қолға алдым. Және осы арқылы ең бастысы воображение дейді ғой, өздеріңізге Алматы немесе Астана өзіңіз қалаған армандағы университетте жүргенде елестетіңіздер. Және сол жер бақытты терең елестетіңіздер. Адам елестету арқылы қуаныш эйфорияға бөлінеді, осы арқылы оның белгілі бір нәрсе істеуге деген құлшынысы арта түседі. Сол себепті де
ең басы өздерін не керек екенін білу арқылы тек только периодқа. Пацан шарит в психологию. Кеттік. Әнінін. Жаңа бір сұрақ болды да. Мысалы мен физмат таңдасам да менде бәрібір стресс болды. Бәрі ОБТ жақындап келе жатыр, менде стресс болды деген. И қазір осы подкастты көріп отырған көптеген оқушыларда негізі стресс бар шын менде. Өзінің болашағын уайымдап жатыр. Қалай болады, не болады, мен қайда түсем, қанша балл алам, қандай мамандыққа, грантқа түсем, грантқа түсе алам ба деген бәрібір де ондай сұрақтар бар. И ондай уайым бар. И ол уайым сәйкесінше сенде не тудырады? Өзі бір стресс тудырып отырады. Енді мен осы жерде бір айтарым, именно стресс туралы. Негізі адам осындай бір уайымдар қашан келеді? Ол шын менде адам өзінің қазіргі бір ситуациясын, өзінің қазіргі бір несін жағдайын білген кезде. Мысалы сен білесің да қазір әлің жетпейтін, ол балды ала алмайтын, пока что әлің жетпейтін біліп тұрсың, ол қазір ғана ше, біліп тұрсың, есіңде ешқандай бір дайындық жоқ, ешқандай бір әрекет жоқ, конечно, сен оған уайымдайсың қатты. Сен өзің деңгейіңді білесің, мысалы сен бір, допустим, мысалы алайық, бір 40 балл алып жүрсің, 50 балл алып жүрсің, бірақ сен грантқа 120 балдық бір мамандықты қарап жүрсің да, түсе аламын ба, түсе алмаймын деп, конечно, сенде уайым болады, потому что сен қазіргі күйде 40-50 балл ғана алып жүрсің да. Менің айтарым осы жерде, ол стрессовать ету барлығында бар. Былай жасайық, сен шынменде блокқа бөл деген сияқты ғой, 120 балға жетуге болады, бірақ бірден емес, иә. Бүйтесің, мысалы сен 40-50 алып жүрсің ба, давай 60-70-ге көтер, 60-70-тен 80-90-ға солай-солай көтер да жәймен деп, и периодқа бөл. Сол аралықта мысалы 10-15 балл негізі көтеру ол оңайырақ болады, чем бірден 70 балл көтергеннен гөрі. Ми оған бір қатты бір реагировать етеді да кәдімгідей, потому что ми артық энергия жұмсағысы келмейді ол деген, шынымен де ше, ол генератор емес қой, ми деген генератор емес негізі, ол энергияны үнемдеуші. Иә, солай сияқты сенде энергияңды үнемде, 10-15 балға бөл, сөйтіп не істейсің, 10-15 баллмен жәймен интервалға бөліп дайындал. Бірақ ең бірінші маңызды нәрсе, сен өзіңнің жағдайыңды түсін, қабылда. Сен 40-50 балл алып жатсың ба, соны қабылда, просто мойындау керек. Мойында, одан кейін барып решениесін ізде. Дұрыс. Сол кезде ғана нәтиже болады. Ал мынадай нәтиже мысалы қабылдамайсың, жоқ мен негізі 120 алатынмын, бірақ өзің 40-50 алып жүрсің, ол кезде конечно стресс кетпейді вообще. Иә. Сол үшін бірінші қабылдау керек. Өзің жағдайыңды қабылда, одан кейін барып несін шешімін тап, әрекет ет. И одан кейін аз-аздан бөліпсе. Аха. Сосын менің айтарым жалпы эффективность. Эффективность өте қатты маңызды. Сенің бір белгілі бір дүниені 2 сағат үйренуің маңызды болмайды. Қашан? Егер сен 5 минут бойы тамақ ішетін болсаң, 10 минут достарыңмен сөйлесетін болсаң, 30 минут әшейін далада шығып келетін болсаң, потом 10 минут оқуға арнасаң, өте бір неэффективно. Жай ғана бұл аты 2 сағат дайындалдым деген. Лучше 20-30 минут бөл, фокусың барлығын сол нәрсеге бөл, сенің нәтиже шығады. Тағы бір нәрсе айта кетейін. Осы жерде біз алдында бір тренингте болғанбыз. Сол кезде мынадай нәрсе бар да. Жалпы адам өзінің өткеніне, өткенін ойлайды екен адам, соған 30% энергиясын жұмсайды. Болашағын ойлайды екен, 30% энергия жұмсайды, өзінде 40% энергия алды. Қазірге 40% энергия алды. Енді қараңызшы, сонда бір нәтиже бола ма? Қазір сен бір іске 40% энергияңды бөлсең, ешқандай бір дұрыс нәтиже болмайды. Нәтиже болады, бірақ дұрыс емес. Сол үшін не істеу керек? Әр нәрсені өз уақытында жаса, соған тек қана фокус бөл. Сабақта жүрсің ба, тек сабағыңды оқы. Курсқа дайындалып отырсың ба, тек курсқа дайындал. Достармен қыдырып жүрсің ба, тек қана курс достарымен дайындал, болды. Ана басқа нәрсені басына шығарса. Осы нәрсені айтар едім да мен. Эффективность сол моментте болу, максимум әрекет ету және өзіңнің жағдайыңды қабылдау. Осы нәрселер. Иә. Аға, мен толықтай келісемін. Жаңа айтады ғой, депрессия неден туындайды? Депрессия сен өзіңнің болашағыңды уайымдаған кезде сенде депрессия туындайды. Ол барлық адамда болады. Енді осы жерде соңғы айтарым, біздің болашақ түлектерге биыл бітіретін армандаудан қорықпаңыздар. Армандар міндетті түрде орындалады, бірақ арман орындалу үшін сіздер әрекет ету керексіздер. Егер сіздер әрекет етіп, оның жаңағы жалпы айтады ғой, әрекет етсең, берекет алладан болады деп. Жаңағы әрекет етудің арқасында сіздер өздеріңіздің мақсаттарыңызға толықтай жетесіздер. Одан кейін дисциплиналарыңыз міндетті түрде болсын. Жоспар құру арқылы жалпы көп нәрсеге жетуге болады. Жоспарды дұрыс құра біліңіздер. Жаңағы армандаудан қорықпаңыздар и міндетті түрде әрекет етіңіздер. Одан кейін айтады, мысли материальны дейміз. Жақсы нәрсені ойлаған кезде бізде өмірімізде жақсы нәрсе болады. Егер ойбай, мен қазір аяғымды ауыртып алдым, андай-мындай деп, мысалы біз айтамыз ғой, кешік баратырық, бірақ үйде жүрміз да, пробкаға түсіп, мен пробкадамын деп айтсаң, сол кезде сен уже шыққан кезде сен пробкада болып қаласың да. И сен жақсы нәрсені ғана айтатын болса, сенің өмірің тек қана жақсы нәрселер болады. Сол үшін тек қана сіздерге сәттілік, армандаудан қорықпаңыздар, міндетті түрде әрекет етіңіздер. Сіздер диванда жатып алып, мен хочу лям, мен хочу миллион, мен күректеп ақша тапқым келеді, мен 140 баллды алғым келеді десеңдер, ол болмайды.
ол үшін сен әрекет ету керексің. Әрекет еткен жағдайдың өзінде ғана сенде нағыз нәтиже болады. Ниеттеріңіз содан кейін түзу болсын. Иә, құрметті қонақтар, келгендеріңізге үлкен рахмет айтамын. Және де құрметті біздің көрермендер, сапалы білім, жоғарғы нәтиже тек қана 140-та екенін ұмытпаңыздар. Күтеміз. Сау болыңыздар. Сау болыңыздар, дедилер. Барлықтарыңызға